Бейне сабақ. Мұнай және газ өнеркәсібі жабдықтарына техникалық қызмет көрсету және жөндеу мамандығына арналған жабдықтарға техникалық қызмет көрсету және жөндеу модулі бойынша. Сабақтың мақсаты – бөлшектерді жөндеу әдісімен қалпына келтіруді, желімдердің түрлерін және оларды пайдалану ережесін білу. Сабақтың міндеттері – білімділік. Мұнай кәсіпшеңдегі жабдықтарының жұмыс жасау мерзімін ұзарту үшін жасалатын желімдеу әдісін білу. Тәрбиелік, студенттердің мамандыққа деген ынтасы мен қабілетін, модульді оқуға деген қызығушылықтарын арттыру. Дамытушылық, студенттердің ойлау қабілеттерін арттырып, өз бетімен оқып ізденуге дағдыландыру. Күтілетін нәтиже өндірістегі машиналарды жөндеуде жүктемелерді қабылдамайтын бөлшектерді қалпына келтіру кезінде майлап жағу және желімдеу әдісін тиімді қолдана білу. Өткен сабақты қайталау мақсатында үйге берілген тапсырмаларды қайталау. Бірінші тапсырма бөлшектерді қалпына келтірудің дәнекерлеу әдісі бойынша суреттегі жабдық құрылысын орналастыру. Ұяшықта берілген бөлшектердің аттарын суреттегі орындарына қою. Екінші тапсырма химиялық құрам жағынан сым темірлер топтарын ажырату. Суретте берілген төрт сым темірлердің қолданыстағы аттарын астындағы ұяшыққа жазып қалдыру. Үшінші тапсырма – сым темірлер таңбасындағы әріптер мен сандардың белгіленуін оқып білу. Алғашқы санын әріп таңбадан кейінгі сандарын және таңбаның соңында А әріпі нені білдіретіндігін жанындағы ұяшыққа жазып қалдыру. Төртінші тапсырма – дәнекерлеу әдісі бойынша электродтың балқуы кезіндегі тігістердің құрылысын табу. Суретте берілген сандардың тұсына ұяшықта берілген атауларын жазып қалдыру. Бесінші тапсырмада дәнекерлеу әдісіндегі бөлшектерді қалпына келтірудің үш сатысын көрсету. Суретте берілген мағлұматтарды үстіндегі ұяшыққа жазу. Бұл тапсырмалардың барлығы үй тапсырмасын бекіту үшін сіздерге берілген болатын. Біздердің оқып жатқан тарауымыздың тақырыбы тозған бөлшектерді қалпына келтірудің әдіс тәсілдері деп аталады. Бұл тарау бойынша біздер полимер материалдарының көмегімен бөлшектерді қалпына келтіру әдісін, бөлшектерді қысыммен қалпына келтіру әдісін және бөлшектерді дәнекерлеу көмегімен қалпына келтіру әдіс тәсілдерін оқып үйренген болатынбыз. Енді бүгінгі сабағымызда біздер осы тозған бөлшектерді қалпына келтірудің тағы бір жаңа әдісі желімдеу әдісін оқимыз. Олай болса, бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы бөлшектерді желімдеу әдісімен қалпына келтіру. Бүгінгі сабақта біз нені үйренеміз? Бөлшектерді қалпына келтірудің желімдеу әдісін, желімдердің түрлерін, желімдерді дайындау әдістерін, желімдерді таңдау әдістерін, желімдеу арқылы қалпына келтірілетін бөлшектерді дайындау тәсілін, желімдерді пайдаланудағы артықшылықтар мен кемшіліктерді оқып үйренеміз. Өндірісте машиналарды жөндеу кезінде жүктемелерді қабылдамайтын бөлшектерді қалпына келтіру әдісінде майлап жағу немесе желімді жиі қолданады. Ол дегеніміз жабдықтардың жұмысы кезінде салмақ түспейтін, көп қозғалысқа келмейтін, өзіне жүктеме қабылдамайтын жабдықтардың кейбір бөлшектерін осы майлап жағу әдісімен немесе желімдеу арқылы жұмыс жасау мерзімін уақытша ұзарта аламыз дегенді білдіреді. Қондырғының сынған бөлшек бөліктерін жамау және қозғалмайтын қосылыстарын қалпына келтіру үшін пайдаланып жүрген желімдер екіге бөлінеді. Біріншісі арнайы қоспалардан дайындалатын желімдер, екіншісі пайдалануға дайын тұрған желімдер. Арнайы қоспалардан дайындалатын желімдерге тоқталатын болсақ, тозған беттерді қалпына келтіруде жапсыру және жарылуды жамау үшін арнайы дайындалатын желімдер. Олар стиракрил деп аталады. Стиракрил желімі ынтақтан және сұйықтан тұрады. Бұл стиракрил желімін дайындау мақсатында осы ынтақтан және сұйықтан белгілі қатынаста бөлшегін алып араластырамыз. Араластырғаннан кейін созылмалы сұйықтық пайда болады. Ол бөлме температурасында және атмосфералық қысымда тез қатады. Стиракрил желімі минералды майларда, қышқылда, сілтіде ерімейді және қаттылықпен, жақсы төзімділікпен қажалуға қарсы тұра алады. Желімдердің екінші бөлігі арнайы дайын желімдер.
Бұл арнайы дайын желімдерді үш топқа бөлеміз. Біріншісі карбинолды желімдер, екіншісі салқын дәнекер желімдері және үшіншісі бафо типті желімдер. Бұл желімдер пайдалану кезінде тез қолданылады, себебі олардың жабысу және қату қасиеттері тез. Бұл желімдерді пайдалану кезінде сыртқы қорабында белгіленген техникалық сипаттамасына қарай отырып, қажеттімізше пайдалана аламыз. Желімдерді таңдау кезінде біз ең алдымен нені білуіміз керек. Ең бірінші желімдеуге дайындап қойған бөлшегіміздің материалын білуіміз керек. Және ол егер де жұмыс жасау кезінде ішінде отында жанатын болса, немесе әртүрлі ысы жаңағы процестер жүретін болса, олардың жанатын отындарының көрсеткішін білуіміз керек. Және де бөліктердің жұмысының температуралық жағдайын анықтап алуымыз керек. Жабдық бөлшектерінің жұмысындағы май, газ, ылғал өтетін процестерді білуіміз керек. Және жабысатын бөлшектің жұмысында болатын жүктілікті анықтап алуымыз керек. Желіммен жұмыс жасау кезінде бірнеше ережелері бар. Оған тоқталатын болсақ, бірінші жарық пайда болған бөлшек бөлігін ластанудан, майдан және дақтардан тазартамыз. Жарықтың айналасындағы беті ені 20-30 мм-дей алып, абразивті шүберекпен немесе наждакпен тазалаймыз. Екінші жарықтардың ұштарын жез теруіштермен диаметрі 4-5 мм-дей бұрғылап, кесік кілттер қалдырамыз. Үшінші, желімді пастаның қажетті бөлігін дайындаймыз. Желім 5-6 минут мұқият араластырылады. Сол уақытта бөліктің дайындалған жері ацетонмен немесе басқа майлы еріткіштермен сүртіліп дайындалады. Төртінші, дайын паста шпателмен алдын ала жиналған ойыққа жағылады және оны кептіру үшін қалдырылады. 24 сағат ішінде 20 градус температурада қатаяды. Процесті бөлікті жылыту арқылы жеделдетуге болады. Бесінші, желім қатаюдан кейін оның бөлігі қысыммен гидравликалық сынақтан өтеді. Егер гидравликалық сынақтан өткеннен кейін ол сол қысымға төтеп бере алса, онда жарықтардың сыртын желімнің сыртынан тығыздап тағы да сырлаймыз. Бөлшектерді желімдеу әдісінің артықшылықтары мен кемшіліктерін тоқталатын болсақ, артықшылықтары өте қарапайым, сенімді және арзан болып келеді. Оларды дала жағдайлары мен жөндеу зауыттарында ұсынуға болады. Ал кемшіліктеріне тоқталатын болсақ, желімдеген жерді күнделікті бақылауда ұстап отыру керек. Қатты қысымға төтеп бере алмайды. Енді бүгінгі сабағымызда алған білімімізді бекіту үшін төмендегі 5 сұраққа жауап береміз. Жабдықтарды қалпына келтірудің желімдеу әдісін қандай бөлшектерде қолданады? Желімдердің қандай түрлері бар? Желімдерді таңдау кезінде аса мән беретін жағдайлар? Бөлшектерді қалай желімдейміз? Желімдеу әдісінің артықшылықтары қандай? Бүгінгі сабақтан игерген білімдерімізді осы 5 сұрақ арқылы пысықтауға болады. Бүгінгі сабақ бойынша игер тапсырма: бірінші өзіндік жұмыс, екінші Платон жүйесіне салынған тексеру сынағы. Өзіндік жұмыста бірнеше сілтемелер берілген, сол сілтемелерге кіріп бейнефильм көреміз. Сол бейнефильмде көрген, игерген мәліметтерді төмендегі кестеге жазамыз. Яғни сол бейнефильмнен қандай қажетті құрал жабдықтар пайдаланылды, оларды қалай орындады, ережесін және пайда болған қандай процесті байқадың және қолданылған желім түрлерін көрсетіп жазамыз. Бұл сілтемелерде YouTube желісінен көруге болатын бейнефильмдер көрсетілген. Ол жерде әртүрлі желімдер, ол желімдерді пайдалану және дайындау және де әртүрлі материалдарға жағу, олардың беріктігін анықтау, қату кезеңдерін бақылау және де әртүрлі кездескен процестерді барлығын бақылау көрсетілген. Және екінші тапсырмада осы тапсырмалардың барлығын орындау өтілген тақырып бойынша тексеру сынағы барлығы Платон жүйесіне салынған, яғни өзіндік жұмыстан
игерген мәліметтерді кестеге толтыру және бүгінгі өткен тақырыптан тексеру сынағына мәлімет толтыру. Осы екі тапсырманы Платонус жүйесінде орындап, оқытушыға кері тексеруге жіберу. Және де бүгінгі игерген материалдарымызды толықтыру мақсатында қолданылған әдебиеттерді беремін. Қуатованың бұрғылау жабдықтарын пайдалану әдебиетінде 3-те 6-шы бөлім бөлшектерді майлап жағу және желімдеу әдісімен қалпына келтіру тақырыбын және екінші кәсіпқор сайтына салынған жабдықтарға техникалық қызмет көрсету және жөндеу теориялық оқу құралында тозған бөлшектерді қалпына келтіру негізгі тәсілдері тәсілді таңдауға әсер ететін өлшемдер деп аталатын бөлімнің 3-те 1-ші тозған бөлшектерді қалпына келтіру тәсілдері деген тақырыптардан осы бүгінгі өткен тақырыбымызды тағы да мағлұматтар алып, қосымша білімдеріңізді кеңейтуге болады. Назарларыңызға рахмет.